Қайырлы күн баршаңызға. Мерекелік дастарханға ерекше әдемі сән беретін сүтті қыз тортын дайындаймыз. Баялыдан тіске басар, яғни тещин язык дайындаймыз. Және де балды торт медовик дайындаймыз. Одан бөлек куриные наггетсы дайындаймыз. Ең алдымен куриные наггетсы дайындаймыз. Ол үшін ең алдымен 300 грамм тауық етінің фаршын дайындап аламыз. Мен осындай блендерден өткіздім. Мясорубкадан өткізсеңіздер болады. Оған жарты бума аскөкті ұсақтап турап қосамыз. Кепкен сарымсақ қосамыз. Кішкене тұз қосамыз. Куркума қосамыз. Және жарты қасық копченая паприка қосамыз. Бәрін жақсылап араластырамыз. Дай болған соң 2 жұмыртқаға сәл тұз қосып жақсылап араластырып дайындап аламыз. Және де бізге осындай сары панировочный сухари қажет болады. Сәл су құйып, қолымызды сулап, тауықтың етін осылай дөңгелектеп жалпайтып аламыз. Ұнға аунатамыз. Жұмыртқамызға матырып, осылай панировочный сухариға жақсылап аунатып, барлық жеріне тексіп қоямыз. Қалғандарында дәл осылай жасаймыз. Міндетті түрде қолдарыңызды сулап алыңыздар, себебі тауықтың фаршы өте қолға жабысқақ болады. Ұнға, жұмыртқаға, артынан осындай панировочный сухариға аунатып, бәрін дайындап аламыз. Бәрін дайындап алдық. Осылай қатырып қойсаңыздар да болады тоңазытқышқа. Табамызға майымызды құйып, қыздырамыз. Қызған қызбаған шпажкамен тексеріп, наггетсімізді салып, осылай екі жағын аударып, орташа отта қуырамыз. 20 минуттай қуырамыз. Осындай қағаз майлыққа түсіріп аламыз. Сол кезде артық майлары сіңіп кетеді. Қалғандарында тура осылай салып қуырамыз. Куриный наггетсіміз дайын болды. Келесі баялыдан тещин язык дайындаймыз. Ең алдымен баялымызды осылай кесіп, қалғандарын осылай жұқа, не қатты қалың қылмай, осылай бірыңғай біркелкі қылып кесіп дайындап аламыз. Одан бөлек бізге ұн, 2 жұмыртқа және осындай панировочный сухари қажет болады. Баялыны тұздамаймыз. Осылай бірден ұнға аунатамыз, жұмыртқаға аунатамыз және сухариға аунатып аламыз. Осылай бәрін дайындап аламыз. Ұнға аунатамыз, жұмыртқаға матырамыз және панировочный сухариға осылай аунатып, екі жағына сеуіп дайындап аламыз. Табамызды қыздырып, қызған қызбаған осылай шпажкамен тексерсеңіздер болады. Баялыны салып, осылай орташа отта қуырып аламыз. Баялы тез қуырылады, екі жағы сәл қызарып, болғанша осылай қуырып аламыз. Қуырылған баялыны осылай сорғытып, қағаз майлыққа түсіріп аламыз. Сол кезде артық майлары ағып кетеді. Қалғандарында дәл солай қуырып аламыз. Енді салмамызды дайындаймыз. Мен осындай болгар бұрышын пайдаландым. Қалаған түсін пайдалансаңыздар болады. Қызанағымызды өстіп ұсақтап турап дайындап аламыз. Аскөгімізді, яғни укропты да жуып ұсақтап турап дайындаймыз. Оны майонезге қосып, жақсылап араластырамыз. Укроптың орнына сарымсақ, яғни чеснок пайдалансаңыздар болады. Және де осындай фета сырын пайдаланатын боламыз. Осылай кесіп алып, жұқа қылып, соломка қылып тураймыз. Және де қиярымызды да тура солай соломка қылып турап дайындап аламыз. Бәрін турап алған соң, баялымызға аскөкке араласқан майонезімізді жағамыз. Оған жуылған салат жапырағын қоямыз. Осылай бәрінен бір-бірден салып, нығыздап ораймыз. Бізге осындай шпажка қажет болады. Осылай шпажкамен түйреп қойсаңыздар,
жақсы тұрады. Қалғандарында тура солай. Бірінші осколка араласқан майонезімізді жағамыз, қалғандарын салып, нығыздап, солай орап, шпажкамыз түйреп, осылай жасай береміз. Баялдан төшен язык дайын болды. Ендігі кезекте сүтті қыз тортын дайындаймыз. Ол үшін ең алдымен кеңірек ыдысымызға 2 жұмыртқа салып аламыз. Оған 1 құты сгущенка саламыз, яғни 380 грамм сгущенкамыз саламыз. Оған 90 грамм майымызды сәл ертіп қосып, бәрін жақсылап араластырып аламыз. Яғни миксерлейміз. Миксерлеген соң 180 грамм ұнымызды електен өткізіп қосамыз. Оған 1 ас қасық разрыхлитель, яғни қопсытқыш қосып, бәрін жақсылап миксерлейміз. Біркелкі масса болғанша миксерлеп аламыз. Дайын болған қамырымызды осындай кольцода 2-3 қасықтан салып, дөңгелек қылып жайып аламыз. Кольцомызды алып, келесі пергамент қағазына қойып, осылай бәрін біркелкі қылып дайындап аламыз. Және де духовкада 7-8 минут пісіріп аламыз. Өте тез піседі. Бисквиттар шетінен пісіргенше кремін дайындаймыз. 500 грамм сливкиді кеңірек ыдысқа құйып аламыз. Сливки, яғни кілегей 33%-дан жоғары болу керек. Оған 200 грамм сахарная пудра қосамыз. Және де 400 грамм творожный сыр қосып, бәрін жақсылап миксерлейміз. Креміміз осылай дайын болады. Бисквиттарымыздың бәрі пісті. Осындай кольцода жинайтын боламыз. 2 ас қасықтан крем салып, осылай әдемілеп, бір тегіс қылып жайып, бисквиттарымызды жинаймыз. Қалғандарында тура осылай жинаймыз. Менің кольцомның биіктігі 10 см. Торттың биіктігі, яғни 9 см болып шықты. Сіздер диаметрін бұдан да үлкейтіп, кішірек немесе биік жасасаңыздар болады. Кольцоны осылай ашпай, бірден көтеріп шешіп аламыз. Жан жақтарын тегістейміз. Қатты идеальный тегістеу міндет емес, себебі біз жан жағына осындай миндальный хлопья жабыстырамыз. Сіздер вафельная стружка пайдалансаңыздар болады. Бетіне осындай Рамазан Мубарак деген трафарет пайдаландым. Осылай какаоны шашып шығамыз. Менікі қатты шашылып кетті, сіздер абайлап шашыңыздар, шет-шетіне тегізбей. Мен оны осындай миндальная стружкамен жауыптым. Тортымыз дайын. Келесі торт медовик тортын дайындаймыз. Ең алдымен ыдысымызға 1 жұмыртқа саламыз. Оған 500 грамм қаймақ саламыз. Ыдысымыздың түбі осындай қалың сотейник болғаны дұрыс. Жақсылап араластырамыз. Жүз грамм құмшекер қосамыз. 3 ас қасық кукурузный крахмал пайдаланамыз. Кукурузный крахмалымыз салып, бәрін жақсылап араластырамыз. Араластырып алған соң, баяу отқа қойып, үзбей араластырып, қайнауға жеткіземіз. Қайнаған соң 1 минут қайнатамыз баяу отта. Осылай қою болу қажет. Отты өшіріп, бәрі кішкене араластырамыз, себебі ыдысымыздың түбі қалың, қызған күйінде жабысып қалуы мүмкін. Бірден осындай ыдысқа түсіріп аламыз. Бетін пищевая пленкамен контактыда жауып, тоңазытқышқа, яғни холодильникке салып қоямыз. Оған дейін корждарымызды дайындаймыз. 100 грамм балымызды сотейникке салып аламыз. Оған 100 грамм құмшекер қосамыз.
Жақсылап араластырып, қайнағанша жеткіземіз. Оған бір ас қасық сода қосамыз, яғни 10 грамм ас содасын саламыз. Осылай үзбей араластырамыз. Ас содасын салған соң осылай көтеріледі. Үзбей араластырып отырамыз. Оттың асты да баяу болу қажет. Осылай карамельді түске енеді. Үзбей араластырып, астын өшіреміз. Оған 120 грамм сары майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Сары май ыстық балда бірден еріп кетеді. Салқындатып қоямыз. Оған дейін ыдысымызға 4 жұмыртқа саламыз. Сәл тұз қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Сәл араластырған соң, осылай салқындаған балымызды жіңішке қылып құямыз. Жұмыртқамыз піскетпеуі қажет. Артынан 600 грамм ұнымызды осылай жаймендеп шетінен қосамыз. Қамыр өте қолға жабысқақ болады. Сол себепте мен осындай неде араластырып еледім. Дайын болған қамырымызды осылай сәл иілеп, ең қандырып, пищевая пленкаға орап, тоңазытқышқа, яғни холодильникке 1 сағатқа қойып қоямыз. Оған дейін пропиткамызды, яғни сироп дайындаймыз. 200 грамм суға 100 грамм құмшекер қосып, қайнауға жеткіземіз. Жақсылап араластырып, 1 минут қайнатамыз. Сиропымыз дайын. Тынған қамырымызды 8 бөлікке бөліп, жұқалап жаямыз. Бірден осылай кольцоның диаметрында кесіп алсаңыздар болады. Қыздырған духовкада 180 градуста 6-7 минут пісіріп аламыз. Бірден осылай пісіріп, кольцоның диаметрында кесіп алсаңыздар болады. Өздеріңіздің қалауларыңызға қарай жасасаңыздар болады. Корждарымыз дайын болды. Менде осындай 7 корж қалды, біреусі желініп кетті. Корждың шеттерін осындай блендерға салып ұсақтаймыз. Бұны біз торттың шет-шетіне пайдаланатын боламыз. Осылай ұсақтап алдық. Енді 120 грамм сары майымызды жақсылап аппақ болып көтергенше миксерлейміз. Миксерлеп алған соң, тоңазытқыштан кремімізді шығарып, екеуін қосып, жақсылап араластырамыз. Жақсылап осылай миксерлейміз. Креміміз дайын болды. Дәмін көресіздер. Тәттілігі жетпейтін болса, үстіне сахарная пудра қоссаңыздар болады. Маған осы тәттілі жеткілікті болды. Корждарымызды жинаймыз. Осындай кольцода жинайтын боламыз. Жақсылап осылай пропитка жасаймыз. Екі жарым ас қасықтан салып, бір келкі қылып жағып шығамыз кремдерімізді. Келесі коржды да міндетті түрде жақсылап пропитка жасаймыз. Сол кезде торттарыңыз жұмсақ, ауызда еритіндей болып шығады. Пропитка жасамасаңыздар қатты болып қалуы мүмкін. Менің тортымның диаметрі 22, биіктігі 8,5 болды. Негізі кольцо 10 сантиметрлік кольцо. Осылай бірден көтеріп шешіп аламыз. Бетін бір тегістеп, әдемілеп жайып шығамыз. Сақтап алған корждарымызды осылай жан-жағына жағып шығамыз. Артылғанын осылай кисточкамен түсіріп тастаймыз. Бетін өздеріңіздің фантазияларыңызға, қалауларыңызға қарай әдемілесеңіздер болады. Тортымыз дайын болды. Дайындап көруге кеңес берем. Торттардың да, тіске басарлардың да дәмі өте әдемі, ерекше болып шықты. Менің арнамда бұдан да басқа әдемі
тіске басар торттардың, шұжықтардың, холодный закуски яғни рулеттердің рецепттері бар, кіріп көрсеңіздер болады. Рецепттерді жоғалтып алмас үшін тіркеліп, алда шығатын жақсы рецепттерді жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қойыңыздар. Алда бұдан да басқа әдемі тәттілердің, тіске басарлардың рецепттерімен бөлісетін боламын. Ас болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, сау болыңыздар.